Армысыз ағайын, эфирде Қарашығанақ жаңалықтары, студияда Жадыра Мүтеғұлағызы. Өткен аптаның есте қаларлық жаңалықтарын назарларыңызға ұсынамыз. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай, 10-шы шағын ауданындағы 9 қабатты үйдің кілті тұрғындарға табысталып, көптеген жандар қуанышқа ие болды. Жаңа үйдің ашылу салтанатына аудан әкімі Алдияр Халелов келіп, жаңа пәтерге қол жеткізген жандарға кілтті өз қолымен табыстап, өз тілегін жолдады. Бермесең бермей-ақ қой баспанаңды, бәрібір тастамаймын астанам деп, ақындарда баспананың жырын жырлап кеткен еді. Бүгінде қазақтың басындағы ең ауыр мәселенің бірі жұмыссыздық, одан қалса баспананың жоқтығы. Пәтерден пәтерге көшіп, жанұясымен үйді аралап жүрген халықты көріп, жанымыз да ауырады. Дегенмен жыл сайын жаңа бастамалар, жаңа өзгерістер қосылып, үй алғысы келетін жандарға, әсіресе жастарға түрлі қолдаулар көрсетіліп жатыр. Дипломмен ауылға бағдарламаса, талай жастарды ауылға тартудың алғы шарты болса, құрылыс жинақ банк арқылы баспанаға қол жеткізгісі келетін жандарда жоқ емес. Әсіресе соңғысына салымшылар көбейіп келеді. Кейде құрылыс жинақ банкіне де күмәнмен қарайтынымыз жасырын емес. Алайда осы банктың көмегімен көптеген жандар баспана мәселесін шешіп жатыр. Бөрлі ауданы Ақсай қаласында ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай 9 қабатты үй тұрғындарға берілді. Жаңа пәтерлердің кілтін табыс ету үшін аудан әкімі осында ат басын бұрып, өз тілегінде жолдап кетті. Бүгінгі міне жақсы күнде еліміз тәуелсіздіктің 25 жылдығын атап өтейін деп жатыр. Осы тәуелсіздік күндерінде еліміз көркейіп, қалаларымыз өсіп, жақсы дәрежеге жеттік. Егер Бөрлі ауданын алатын болсақ, осы 25 жылда міне бозбаланың жасында көптеген өзгерістер болды. Ауылдарымыз көгілдір отын келді. Таза су Ақбұлақ бағдарламасы бойынша ауылдарға сулар жетті. Көптеген мектептеріміз, балабақшаларымыз күрделі жөндеуден өткізілді. Міне бүгін осы тәуелсіздік қарсаңында Ақсай Бөрлі 38 шақырымдық жол жөнделіп бүгін ашылып отыр. Осы Бөрлі ауылында 140 орындық балабақша ашылды биыл. Міне 320 орындық балабақша Ақсай қаласында салынып, жаңа жылдың алдында берілейін деп жатыр. Және де спорт кешендері, мынау Сарыарқа су бассейні, осылардың бәрі күрделі жөндеуден өтіп, биыл бәрі беріледі. Осының бәрі осы тәуелсіздіктің арқасында халықтың бірлесіп жұмыс істеп, елбасының саясатының арқасында осындай жетістікке жетіп жатырмыз. Міне бүгін 9 қабатты 144 пәтерлік үй сіздерге берілейін деп жатыр. Айта кету керек, пәтерге қол жеткізген жандардың 37-сі құрылыс жинақ банкі арқылы салым салып баспанаға қол жеткізсе, 62 тұрғын кезекте тұрған екен. Олардың қатарында мүмкіндігі шектеулі жандар, аз қамтылған отбасылар бар. Қалған пәтерлер алдағы уақытта құрылыс жинақ банкінің салымшылары мен кезекте тұрған жандарға берілетін болады. Бүгін міне өте қуанышты күн. Пәтерлі болып жатыр. Осы аудан әкіміне көп-көп рахметімізді айтамыз. Осындай бағдарлама барында осы барлық тұрғындарға пәтер алып жатқан шын жүректен құттықтаймын. Осы Қазақстан егемендігіміз 23 жылдық тәуелсіздік құтты болсын. Қоныс тойын тойлайтындардың қатарында ұстаздар, мемлекеттік қызметте жүргендер, ішкі істер саласының өкілдері болды. Баспана құрылыс жинақ банкі арқылы қол жеткізген жанның бірі балалар жасөспірімдер спорт мектебінің жаттықтырушысы Ақтілек Гапаров. Жас отбасын құттықтап, шаңыраққа аудан әкімі арнайы бас сұқты. Өз кезегінде жас отбасы қуанышымен бөлісіп, осындай бағдарлама болғанына ризашылықтарын білдірді. Бүгінгі мына керемет бір қуанышты жағдай болып отыр. Осы мына тәуелсіздіктің 25 жылдығына жаңағы осы президенттің қалауымен деп соның бағдарламасымен деп осылай баспаналы болып отыр. Осы Бөрлі ауданында осы 2007-ден бастап балалар үстінде спорт мектебінде оқытушы болып жұмыс істеп келем. Осы кезекте тұрғаныма
2007-ден бастап осы кезекте тұрдым. 9 жыл болып қалды. Қарап отырсақ, уақыт сол болып кетті. Осы қуаныш жағдайға қол жеткізіп отырмын. Көптеген жандарға, әсіресе жас отбасыларына қоныс тойын тойлап, арқасын кеңге жаюға мүмкіндік сыйлайтын осындай бағдарламалар жалғасын таба берсін. Өтепберген Қарасай, Александр Овчинников, Еламан Қазыбаев, Қарашығанақ телеарнасы. Аудан әкімі Алдияр Халелов Қарағанды және Кентібек селолық округінің жұртшылығымен тілдесті. Кездесу барысында халықтың көкейінде жүрген сұрақтар қойылып, назарда жүрген түйткіл мәселелер шешімін тапты. Толығырақ келесі бейнелі материалдан біле аласыз. Бірінші болып ауданы әкімі Алдияр Халелов Ақсай қаласынан 45 шақырым қашықтықта орналасқан Қарағанды ауылдық округіне тоқтады. Ауылдық округте негізгі білім беретін мектеп, медициналық амбулаторлық пункт, кітапхана, мәдениет үйі жұмыс жасайды. Ауылдық округтегі туу көрсеткіші төмен болғандықтан аудан әкімінің айтуы бойынша белгілі бір әлеуметтік маңызы бар ғимараттарды салу қиындықтар туғызады. Жиналған қауым ауылдық округ әкімінің есебін тыңдап болғаннан соң бірден сұрақ жауапқа көшті. Халықтың басты наразылығы жол мәселесіне қатысты болды. Осы жол мәселесі турасында көп деген қиындықтар туындап отыр. Олар ауылдық округте жас мамандардың аз болуы, алыс жерлерде білім алып жатқан балалардың ауыл мен қала арасында қатынауының қиындықтары. Округ ішінде телефон желілерінің сапасыз тартылуы мен интернет желісінің жылдамдығының жоқтың қасында болуы басты назарда болып отыр. Осындай мәселелердің аудан әкімінің көмегінсіз шешілмейтін негізге ала отырып, Қарағанды ауылдық округінің тұрғындары аудан әкіміне өтінішін білдірді. Ауылдағы медициналық амбулаторлық пунктінде 3 адам қызмет атқарады. Бірақ округ тұрғындары олардың уақытылы жұмыс жасамайтындықтарын айтып, аудандық ауруханаға қаралу үшін жолдау алу қиын екенін сөз етті. Сонымен қоса округ тұрғындарына аудан орталығы Ақсай қаласына барып қайту қиын. Оған себеп Қарағанды мен Ақсай қаласы арасында қатынайтын маршрутының уақытылы жүрмеуі. Халық наразылығын тыңдап болған соң Алдияр Сонсызбайұлы осындай жауабын айтты. 6 километр ма, 7 километр ма, келесі жылға есептеңдер. Ана асфальтты қайта бұзып, асфальтты изменшетеді қайта салу. Жасап отыр ма басқа жерлерде? Ана асфальттың үстіне жүрмейді ана ешкі, анандай асфальт. Келесі жылға планға кіргізілді. И жол жасайтын кісілермен келісілді. Мынандай болса жасайтын болса, онда қазірден бастап растрогайды болды. Ертең қыста үлкен проблема бар. Мен айттым, осы сіздерден сұраймын. Оған қоса аудан басшысы Алдияр Сансызбайұлы ауыл шаруашылығын дамытуды сұрады. Өз араларында қабылдап алатын кооператив төрағасын тағайындап, өнімдерді сол арқылы өткізіп отыруды ұсынды. Оның айтуы бойынша ауыл тұрғындары қала тұрғындарынан кем тұрмауы тиіс. Ол үшін мемлекет өз шаруашылығында ашуға болатын бағдарламалар ұсынып отыр. Аудан әкімінің сөзін аудан маслихатының депутаты Надежда Малчанова қолдады. Осылай аудан әкімі Алдияр Халелов пен Қарағанды ауылдық округінің тұрғындары арасындағы кездесу өз мәресіне жетті. Кездесуді қорытындылай келе аудан әкімі Қарағанды ауылдық округі әкімі Дастан Ахманбетовқа ауыл шаруашылығын дамыту мақсатында бірнеше тапсырмаларды және Қарағанды ауылдық округінің даму бағытын анықтауын жүктеді. Келесі болып аудан әкімі Кеңтөбек ауылдық округіне барды. Кеңтөбек ауылдық округі ауыл шаруашылығы жақсы дамып жатқан өңірдің бірі. 2016 жылғы есеппен мұндағы тұрғындардың ірі қара мал саны 799 басты құраса, шаруа қожалықтарында 871 басты құрап отыр. Кеңтөбек ауылдық округінде 19 шаруа қожалығы бар. Округ бойынша 6 дүкен жұмыс жасайды. Аудан әкімі Алдияр Халелов пен ауылдық округ тұрғындарына ауыл әкімі Жақсығали Лұқпанов өз есебін берді. Мына қожалықтар биылдыққа жақсы жағдайда шөптерін жинап, биыл күздікке енді ауа райы көбіне бермейді дегенменен бірлік қожалығы 100 гектардай қысы әжемі пісірсекті,
одан барып еріп елу гектарды ексе, сосын енді ауылға біздер санатшысын өткіздік, ағаш бойын ектік, ауылдық тазалық жаңғырып отырмыз. Енді ауылға мына жастар балдарға ететін спорт площадка жасадық. Оған кеше свет жүйесін өткіздік. Енді сол бағдарлама бойынша биылға мына «Войн освободитель» деген неміз памятнигіміз бар. Соның реставрация өткізіп, соған қоршау жасатырмыз. Ауылға, ауыл ішінде біздер мына балдарға аняқтар өтетін жерге көпір салдық, биыл жай көпір. Ода өте қуанышты, ақша бөлінгесін. Кейімдің көпірін сұраумен оны ремонттадық. Қазір жақсы жағдайда сияқты, енді өзімше ремонтталып, қазір қатынастар жақсыланды. Енді тағы да айтатыным, бізде кейімде ауылында су жағы мәселесі қиындау, бір қалқпенен сол жинап нетейік деп едік, оғанда ыңғай болмады. Дегенмен енді жылға сол өзім жоспар қосып, андай құйылма су құятын құдық жасайын ба деп планап отырмыз. Енді халықпен келісеміз. Кейін сөз тізгінін округ тұрғындары алды. Мен жаңа жол туралы мәселені айтасымды былтырда көтеріп едім осы. Жаз емес қыс бар ғой, қыс келеді бізде. Ертең боран шашын болады. Мұнда ауылда қарттар, әйелдер бар, аурулар, сырқаулар, боран басып қалады. Онда жолды ашыра алмаймыз. Себебі сіздерге ақша береді ғой бөлек. Солардың бөлінген жоқ. Ауру сонда күту керек пе, сол ақша түскенше. Біздің акиматқа көлік болса дейміз. Спортшыларды жарысқа алып баратын немесе тағы да басқа көп жағдайда біздер мектепке қараймыз, мектептің жалғыз машинасы. Оларда да жұмыстар болады. Біздің акиматқа неме емес, біздің акиматқа бір уаз берсе мысалға балдарды апарады. Былтыр көктемінен бастап ақша жинай бастадық ауылда. 25 мыңнан үй басынан. Ілгі қарқын жақсы еді, бірақ былтыр жаз өтті, су жоқ, биыл жаз өтті, биыл жазда яна нені қойдық. Башняны қойды, все, басқа ештеңе жоқ. 1 300 000 ақша жиналды халықтан. 3 миллион жиналмыз керек. Енді халық тоқтап қалды, жұмыс жүріп жатқан жоқ. Соны кім басқару керек, кім істеу керек, түсініксіз. Барлық қойылған сұрақтарды негізге ала отырып, Алдияр Сансызбайұлы, бұл мәселелер өз ішіңізде ауылдық округ әкімімен бірлесе отырып шешілетінін айтты. Аудан әкімі халық болып бірігіп жиналыс ұйымдастырып отыруын әдетке айналдырса, игі бастаманың бірі болатынын естеріне түсірді. Ал жол, телефон, интернет желілерінің сапасыз жұмыс жасау мәселелерін шешіп беруге тырысатынын да жеткізді. Так, онда бәріңізге рахмет. Енді тағы да кездесеміз. Мен енді басты мәселе айтып отырмын ғой, ауыл шаруашылығын дамыту. Сіздерге қолдау беріп, жаңағыдай подсобное хозяйстволарды көтеріп, теплица жаңағыдай сат жасап, басқа да мал, қос бәріне дамытуымыз керек бәрі. Сондықтан давай бірге жұмыс істейік. Жақсы, әлде де кездесеміз. Мен кабинетке келеді, ертең тағы да жұмыстанамын. Осылай аудан әкімі тек ауылдық округінің әкіміне ғана емес, округ тұрғындарына да өз тапсырмасын жүктеді. Жадрама Теғылағызы Александр Овчинников, Еламан Қазыбаев, Қарашығанақ телестудиясы. Күз мезгілі басталысымен ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесі өтіп жатырғаны белгілі. Қарапайым тұрғындарға тиімді бағада сатылып жатырған өнімдерді алуға келетін жандарды аз емес. Жәрмеңкеге аудан әкімі Алдияр Сансызбайұлы да барып, өнімдердің бағасын көріп кәсіпкерлермен жүздесті. Ауыл шаруашылығы өнімдерін ұйымдастырып, бірізге қойылғалы бері жәрмеңкеге келіп, қажетті өнімдерді осы жерден алуды көздейтін жандардың көбейгенін байқауға болады. Ауылдың қаймағы мен майын, семіз малдың етін аңсаған қала халқын сенбі күні осы жерден табасыз. Жергілікті басшылардың айтуынша, қара базардың құнынан әлденеше арзан болып отыр. Сүт өнімдерін, ет өнімін, бау-бақша өнімдерін алуға келетін адам әр сенбі сайын көп болған көрінеді. Сатушыларға да тиімді болу үшін бюджеттен арнайы қаржы бөлініп, дүңгіршектер де тұрғызылыпты. Осының өзінен сатушыларға жағдайдың
өнімдердің жасалғанын байқауға болады. Әр ауылдық округтан келген сатушылар мен сонымен қатар базарда өнімдерін ұсынып жүрген жандар да жәрмеңкеге арнайы келеді. Александровка ауылдық округынан келген сатушы да өнімдердің сапасы да бағасы да халыққа тиімді деп отыр. Жақсы, ярмарка жақсы өтіп жатыр, майымыз өтіп жатыр. Май арзан, мың жарымнан сатып жатыр. Всегда арзан сатамыз біздер. Қымбаттамаймыз, потому что ярмарка болғасын, біз арзан сатамыз. Стараемся енді кішкене халыққа деген жеңіл болсын деп. Май сап-сары күшті. Жұма сайын қатысамыз. Темі сайын өтетін жәрмеңкенің өту барысын байқау үшін аудан басшысы арнайы келіп, тұрғындармен сөйлесіп, сатушыларды сөзге тартып, мән-жайымен танысты. Әр ауылдық округ әкімімен сатушылармен жүздесіп, осындай жәрмеңкенің маңыздылығын сөз етті. Осындай жәрмеңкелер ауылда мал ұстап, өнімін сата алмай жүрген сатушыларға, және де ауылдың таза өнімін аңсайтын қала халқына да өте қолайлы болып отыр. Қандай өнімдерді алып отырсыз? Міне өнімдерім алып отырмын. Капуста, асқабақ. Қымбат емес пе? Қымбат емес, нормальный. Сіздерге тиімді. Тиімді ғой бізге. Бұндай жәрмеңкелер қатысып тұрасыз ба? Осы бірінші келіп тұрмыз. Есіміңіздің бар? Серік. Ақсай қаласында тұрмын. Иә, Ақсайда тұрамын. Қандай жалпы ойлайсыз, тұрғындарға қандай тиімділігі бар осындай жәрмеңкенің? Бұны тиімді болғанда сәл болса да арзан ғой кішкене. Арзанда бір жақсы, магазиннен қарағанда кішкене едәуір арзандығы бар. Өзіңіз қайда естідіңіз жәрмеңкенің болатынын? Жәрмеңкені енді адам адамнан бір бірін естиді ғой. Сосияты бір бірімізден естиміз. Енді біз мен арғы бетте тұрамын. Сол жақ көршіммен естимін. Сонымен келген бүгін. Жақсы жәрмеңкелер бар. Жәрмеңкенің әу бастағы мақсаты да ауыл халқының өнімдерін табыстайтын орынды табу еді. Оларға арнайы орын болмағаннан кейін үйді аралап сатуға қиын соғады. Онда да тапсырыс болса ғана қалаға келіп кетуге болады. Ал осында жәрмеңке олардың таза өнімдерін саудалап, еңбектерін нәтижесін көруге септігін тигізеді. Ал таза өнімді аңсап, әртүрлі қоспаны қолданып жүретін қала тұрғындарына осындай жәрмеңкеге келу өте ыңғайлы болып отыр. Аудан басшысы Алдияр Сансызбайұлы әрдайым ауыл шаруашылығын көтеруді, ауылды көтеруді жиі айтатын. Осындай жәрмеңкелердің ауқымы үлкейсе, ауыл халқы да малын, бау-бақшасындағы өнімін осындай жерге әкеліп сатып, таза еңбектерінің жемісін көрмек. Бұл күні сонымен қатар қала бойынша сенбіліктерде өткен еді. Әр мекеменің қызметкерлері өз мекемелерінің айналасын тазартып, қала тазалығына үлестерін қосты. Сенбіліктің өту барысын аудан әкімі Алдияр Халелов пен қала әкімі Айымгүл Тұржанова қадағалады. Аудан халқын жұмыспен қамтып отырған алып компанияның бірі Ақсай Газсервис акционерлік қоғамы. Бұл күні бұл мекеменің де қызметкерлері сенбілікке шығып, айналаны абаттандыруға үлестерін қосты. Аудан басшысы алдағы күндерде тазалық жұмыстары жүргізілетінін жеткізіп, барша тұрғындарды өз аулалары мен айналасын таза ұстап, жұмыстануға шақырды. Өтепберген Қарасай, Александр Овчинников, Еламан Қазыбаев, Қарашығанақ, телеарнасы. Бөрлі аудандық мұсылмандар мешітінің имамдарының ұйымдастыруымен Бөрлі, Шыңғырлау, Сырым аудандарының мешіт жамағаты арасында әдемі әуезді азаншы байқауы оздырылды. Сонымен қатар бір мазхаб, бір жамағат атты шағын футболдан жарыс оздырылды. Достық пен бірлікті насихаттаған шара туралы келесі бейнематериалда. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Берекемен бірлікті, елдікпен теңдікті туы өткен ислам діні тек қана жақсылыққа шақырады. Намазға шынайы бет бұрып, Құдайдан қорқатын адам қолынан келген жақсылықты айналасына сүйіп, адамға тілмен де, қолмен де зиян келтірмейді. Бөрлі аудандық мұсылмандар мешіті ауданымыздың қоғамдық өміріне де бейжай қарамай, түрлі шаралардың басқасынан табылып жүр. Оның өзі жаста болса бас болып жүрген ауданымыздың бас имамы Мейрамбек Ақылбекұлының дінге шынайы жанашырлығын бірлікті насихаттауын көрсетеді. Кеше ғана Бөрлі ауданы Ақсай қаласында орналасқан мұсылмандар мешітінің қолға алуымен аудан аралық азаншылар байқауымен бір мәсхаб бір жамағат атты шағын футболдан жарыс өткен еді. Аталмыш шараға Сырым ауданы, Шыңғырлау ауданы және де Бөрлі ауданының мешіт имамдары мен намазға бет бұрып, мешітпен байланысын үзбейтін жандар қатынасты. Облысымызда алғаш рет өткізіліп отырған шараның негізгі мақсаты жамағат арасын жалғау, бірлікке шақыру дейді ұйымдастырушылар. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аса қамқор, ерекше мейірімді, рахымды Алланың атымен бастаймын. Бүгінгі біздің Бөрлі ауданымызда арнайы жоспар бойынша
әдемі әуезді азаншы, яғни мешіт жамағаттар арасында Шыңғырлау ауданы, Сырым ауданының, Теректі ауданы ауданаралық сайыс ретінде азан жарысын ұйымдастырып жатырмыз. Яғни мешіт жамағатын бірлікке басу мақсатында және де өзіміздің ұлттық құндылықтарымызды ояту мақсатында мешіт жамағаттарының білімділігін көтеру мақсатында осындай бір сайыс бастама жасап жатырмыз. Енді бұл бірінші сайысымыз, алдағы уақытта көре жатырмыз қандай тағы да бастамалар болатын. Және де мешітімізде дастархан жайылып жатыр. Одан кейін түстен кейін жаңағы ауданаралық бір масқап, бір жамағат атты футболдың жарыс ойыны өтеді. Бұл да жаңағы айтып өткендей, ең бастысы мақсат мешіт жамағаттарын басын қосып, бірлікке шақырып, бір масқап аясында, бір жамағат аясында бірге жүруді насихаттау. Аталмыш сайыс ұйымдастыруға Бөрлі аудандық мұсылмандар мешіті, жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығы және де парасат қоғамдық бірлестігі атсалысып отыр. Аудандар арасындағы жалпы жамағат арасындағы бірлікті арттыру мақсатында ұйымдастырылған шараның маңыздылығын, өзектілігін келген қонақтарда сөз етті. Ақсай қаласына біз арнайы Сырым ауданынан әдемі әуезді азаншы тақырыбында осы тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай бір жамағат, бір масқап бізді күшейту мақсатында ауданаралық азан сайысшылар келіп жатырмыз. Сырым ауданынан бір 10 шақты жамағат келдік. Осында тек қана Сырым ауданынан емес, көрші аудандар, Шыңғырлау ауданы, Теректі аудандарынан осы жергілікті Бөрлі, Ақсай ауданының жамағаттарымен осы бірге сайысқа түспекшіміз. Мына жерде мақсатымыз бір сайысқа түсіп, бір озып жаңағы емес, біз жамағатымызды күшейту мақсатында, дәстүр дінімізді насихаттау мақсатында бірізділікке, бір масқаптылыққа жұмыстанып келеді. Азан шақыру байқауына аталған үш ауданның намазхан дінге енді ғана бет бұра бастаған жамағатынан 10-нан астам адам қатысып отыр. Сынға түскен жастардың діни сауаттылығын, азанның әуезділігін анықтау үшін әр ауданның бас имамдары және теолог мамандары қазылар алқасына жайғасты. Ерекше атап өтетін жайт, осы шараға Орал қаласында орналасқан медреседе тәлім беріп жүрген араб ұстаз арнайы шақырылып отыр. Діни білімдері болмағанмен мешіт имамдармен байланыста жүретін сайысқа қатысушылар өздерінің әуезді дауыстарын жиналғандарға көрсете білді. Бүгінгі игі шараға мешіт имамдары, жастар, сонымен қатар ақсақалдар да қатысып, әуезді азан жарысын тамашалады. Ал азан шақырудың маңыздылығын, оның сауабын Орал қаласынан келген араб ұстаз айтып берді. Әлхамдулиллахи раббил аламин, ас-салату ас-саламу аля набийина Мухаммадин саллаллаху алейхи ва аля алихи ва асхабихи атхар ва ман салака тариқахум ва интахаджа нахджахум иля йаумиддини сумма амма баъд. نتحدث اليوم عن فضل الأذان وثوابه وموقفه من الإسلام. فضل الأذان من أعظم الفضل، فهو من شعائر الإسلام. قال الله تعالى: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Барлық мақтау Аллах Тағалаға болсын және оның пайғамбары Мұхаммед саллаллаху алейхи саламға сәлем мен салаваттар болсын. Бүгінгі айтайын дегеніміз, біз азанның артықшылығы және де азан айтушының Алла Тағаланың алдындағы сауабының қандай болатындығы жайында айтамыз. Азан деген ол Алла Тағаланың мұсылмандарға қойып қойған бір белгісі болады. Мынандай мысал ретінде әр діннің өзінің белгілері болады. Христиан дінінде крест деп келтірсе,
мусульмандарда айды қойып, мұнара көтеретін болса, сондай бір белгінің біреуі бұл ұлы болған ұл азан болып есептелінеді. Азан шақырып, бүгінгі байқауға қатысқан қатысушылардың біліміне, дауыс ырғағына, сөздерінің қатесіз айтылуына мән берген қазылар барша қатысушыларға алғыс хаттар мен жүлделі орындарды табыс етті. Осы шарадан кейін бір мәсхаб, бір жамағат атты шағын футболдан жарыс өткен еді. Өзара мықтыларды анықтаған спорттық сайыста Сырым ауданы 3-ші, Шыңғырлау 2-ші, Бөрлі ауданы жүлделі 1-ші орынға ие болды. Басты мақсат орын алу емес, өзара достық болып табылады. Облысымызда алғаш рет қолға алынған шара алдағы күндері жалғасын тауып жатса, мұсылмандар арасындағы бірлікті, достықты арттыру жолындағы жұмыстардың жемісі болары хақ. Өтепберген Қарасай, Арман Құсайынов, Еламан Қазыбаев, Қарашығанақ телеарнасы. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Қайырымдылық айы деп жарияланғаннан бері әр мекеме сонымен қатар кәсіпкерлер мүмкіндігі шектеулі жандарға, көп балалы отбасыларға, жалғыз бастаналарға қолдауын көрсетуде. Бұл туралы келесі бейнематериалда. Жақсылық жасау әр адамның қолынан келетін игіс, тек осыған шынайы ниет болса болғаны. Қайырымдылық айы деп жарияланғаннан бері барлық жан жомарт жандар, көмекке мұқтаж жандарға қолдау көрсетуде. Аудандық кәсіпкерлік бөлімі қаламызда орналасқан компанияларға, жауапкершілігі шектеулі серіктестіктерге, жеке кәсіпкерлерге хат жолдап, мүмкіндігі шектеулі жандарға көп балалы отбасыларға көмек көрсетулерін сұраған еді. Осы бастаманы бірінші болып қолдаған Бәйтерек супермаркеті болып шықты. Азық-түлік өнімдерінен 10 пакет дайындап, 10 отбасына таратып отыр. Сеть супермаркетов «Бәйтерек» проводит благотворительную акцию. «Бәйтерек» супермаркеті қайырымдылық жұмыстарын жүргізуде. Мейірбандық айы шеңберінде 10 пакет дайындалып, әлеуметтік көмекке мұқтаж отбасыларына табысталды. Дайындаған пакеттерімізді әр үйге барып, арнайы апарып отырмыз. Әр отбасына амандық, дендеріңізге саулық тілеймін. Мүмкіндігі шектеулі жандар, жалғыз басты аналар осындай көмек әрқашан қажет болатынын айтып, өздеріне қол ұшын беріп жатырған кәсіпкерлерге алғыстарын білдірді. Енді Бәйтерек супермаркетіне көп-көп рахмет айтам, осылай бізді қолдап, әрқашанда жемістер жемісті болып, осылай ұжымына көп-көп рахмет айтам, алғысымды. Қайырымдылықты ұйымдастырып, кәсіпкерлер мен қамқор жандардың басын қосып жүрген кәсіпкерлік бөлімінің басшылығының да өз айтарлары бар. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығына жоспарына сәйкес, осы ауданымызда ағымдағы жылдың 1-ші қазанынан бастап мейірбандық күндері қайырымдылық айлығы өтіп жатыр. Осыған орай ауданымызда әр кәсіпкерлермен бөліммен әр кәсіпкерлермен жұмыс жүргізіліп, қайырымдылық айлығына қатысу үшін хат жолданған болатын. Нәтижесінде Бәйтерек супермаркетінің басшысы Умаров Нұрбек Серікбаевич әлеуметтік маңызы бар тауарлармен қамтылған 10 пакет әзірленген осы жандарға. Қайырымдылық айы шеңберінде жалғасып жатқан жақсы істерге сіз де өз үлесіңізді қосып, қайырымға мұқтаж жандарға жәрдем бере аласыз. Ендеше жақсы істерімізбен, жақсы амалымызбен жарысайық. Өтепберген Қарасай, Александр Афтейников, Еламан Қазыбаев, Қарашығанақ телеарнасы. Өткен апта осындай жаңалықтармен есте қалды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Демалыстарыңыз сәтті және де қызықты өтсін.